Жедел жәрдем көліктеріне бейнебақылау камералар орнатылды. Бұл туралы аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаев әлеуметтік желідегі парақшасында хабарлады. Ол жедел жәрдем көлігінің жүргізушіне шабуыл жасау оқиғасының қоғамды дүрсілкендіргенін, кейін жедел жәрдем қызметкерлерінің қауіпсіздігін арттыру туралы тапсырма берілгенін еске салды. Санат Аманжоловтың жедел жәрдем станциясында жүргізуші болғанына 2 жылдан асты. Жақында оның көлігіне жан-жағынан бақылау камералары орнатылды. Енді ол айналаның бәрін көре алатын болады. Камера алдыңғы әйнегіне көліктің артқы жағына және салонына бағытталған. Сонымен қатар камера жүргізушінің өзін де түсіре алады. Камераларды баяғыдан күттік, кәдімгідей күттік, өткені неше түрі жағдайлар болады. Сол жағдайларды сақтау үшін өткені майкодукта да бір жағдай болды коллегамызбен. Сондайлар сақтау үшін ал камера бізді қарап отыратын камера, ал жол ережесін бұзбау үшін алдыңғы камера, артта науқастарды қарап отыр үшін камера, сосын ең артында ол арттағы бір нәрсе болып қалса, сондай ситуацияны қарауға камера тұр. Өткен жылы облысымызда шабуылдың ғана емес, сонымен бірге мүліктік залалдың да 46 жағдай тіркелді. Бұл шаралар жедел жәрдем қызметінің қауіпсіздігін арттырады, оның қызметкерлеріне қауіп төнген жағдайда жедел әрекет етуге мүмкіндік береді, сондай-ақ қызмет көрсету сапасын арттырады. Қазіргі таңда Қарағанды облысының әкімінің қолдауымен біздің автокөліктерге бейне бақылау камера орнату жобасы аяқталды. Қазіргі таңда қала бойынша 80 автокөлікке бейне камера орнатылды. Оның бірінші мақсаты жол ережесін бұзбауға, сақтауға. Екінші мақсаты науқас пен пациенттердің қауіпсіздігі. Үшінші мақсаты медициналық қызмет көрсетіп жатқан кезде автокөліктің ішіне бақылау жүргізу. Бейне бақылау жүйесі жедел басқару орталығына және жедел жәрдем диспетчерлік қызметіне қосылғаны. Мұндай камералар облысымыздың қалалары мен аудандарындағы барлық 80 жедел жәрдем көлігінде пайда болады. Көліктердің жартысы жабдықталған, қалғандарына орнату жұмыстары айдың соңына дейін аяқталады. Былтыр көптеген бірнеше автокөлікке біздің бұзушылық шаралары болды. Бұл терезені сындырып кетті. Біздің көліктің жүргізушісі үшін соғып кеткен жағдайлар болды. Міне осындай жағдайларды алға алу үшін бейне бақылаумен ертең сот болған кезде де дәлелдеу үшін міне осы видеокамера орнатқан бірінші мақсат осы. Естеріңізге сала кетейік, ағымдағы жылдың қаңтар айында Қарағандыда жедел жәрдем жүргізушісін кетіп бара жатқан адам соққыға жыққан болатын. Аты шулы оқиғадан кейін билік денсаулық сақтау басқармасымен бірлесіп, жедел жәрдем қызметкерлерінің қауіпсіздігін жақсарту бойынша іс-шаралар жоспарын әзірледі. Диас Елемез, Зулхарнай Исмахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.